Саламатсыздар ма оқушылар, 6-шы сынып математика кітабының 521-ші есебін шығарайық. Бізге есептеңдер берілген екен, ендеше біз бірінші есебімізден бастап шығарайық. Бірінші есебімізді алдымен біз жақшаның ішіндегі амалды орындап аламыз. 10.8/1 деген аралас бөлшекті мен жай бөлшекке айналдыратын болсам, 8-ді 10-мен көбейтіп 80, оған 1-ді қосып 81. 8-ден 81 болады. Азайтамыз 17-ні. Ортақ бөлім беремін, мына жерге 8-ден беремін. 81-ден азайтамыз. 8-ді 17-мен көбейтетін болсам 136. Бөлінген 8. 81-ден 136-ны азайтатын болсам минус 55 бөлу 8. Біз жақшаның ішін орындап болдық. Енді жақшаның ішінен шыққан сан менен санды бөлеміз 2.75-ке. Бізде жақшаның ішіне минус 55 бөлу 8 шыққан болатынды, енді осыны біз бөлеміз. 2.75 дегеніміз 275-ті 100-ге бөл деген сөз. Бөлу амалын орындаған кезде біз бірінші бөлшегімізді қалпынша жазамыз, екінші бөлшегімізді көбейту болдырып орнын ауыстырамыз. 275. Ал алдымен біз көбейтпес бұрын таңбасын анықтап алайық. Біреуі теріс сан, біреуі оң сан. Теріс сан мен оң санды көбейткенде нәтижесі теріс сан шығады. Ал енді 55 пен 275-ті мен 55-ке қысқартамын. 55-ті 55-ке қысқартсам 1, 275-ті 55-ке қысқартсам 5 болады. Мына жердегі 5 пенен 100-ді мен 5-ке қысқартам, 5-ті 5-ке қысқартсам 1, 100-ді 5-ке қысқартсам 20. 8 бенен 20-ны мен 4-ке қысқартсам болады. 20-ны 4-ке қысқартсам 5, 8-ді 4-ке қысқартсам 2. Ал енді қалған сандарын көбейтіп жазайық. 1 мен 5-ті көбейтем 5 алымында, бөлімінде 2 мен 1-ді көбейтсем 2. Яғни, минус 2-де 5 болды. Минус 2-де 5 дегеніміз минус 2.2-де 1 болады. Оны 10-дық бөлшекке айландырып жазатын болсам, минус 2.5. Ал біз бөлу амалын орындадық. Бізден бөлу амалынан минус 2.5 болды. Азайтамыз 7.6-ны. Екеуде минус сандар қосылады. Минус шығат нәтижесі 10.1. Біздің осымен бірінші есебіміз аяқталды. Енді біз жалғастырып, арғарай екінші есебімізді шығарайық. Екінші есебімізде дәл жаңағыны жақшаның ішін алдымен орындаймыз. Екеуде аралас бөлшектер екен, біз аралас сандарды жай бөлшекке айналдырып алайық. Минусын жазамыз алдындағы. 3 пен 2-ні көбейтем 6, оған 2-ні қосам 8. 3-тен 8 болды. Азайтамыз. 21 мен 2-ні көбейтем 42, 42-ге 4-ті қоссам 46. 46 бөлу 21. Тең. Ортақ бөлім береме, 3 пен 21-дің ең кіші ортақ еселігін табамын. Ол менде 21 болады. Ортақ бөлім беретін болсам, мына жерге 21-ді 3-ке бөліп 7-ден беремін, мына жерге 21-ді 21-ге бөліп 1-ден беремін. Минусын жазып қоямыз алдыдағы 78 56. Азайтамыз. 1 46 46. Минус 56 минус 46. Өзара қосатын болсам, минус 102 болады, бөлу 21. Біз жақшаның ішін орындап болдық. Енді осы жақшаның ішінен шыққан санды бөлеміз 21-де 17-ге. Жақшаның ішінен бізде 21-ден 102 шыққан, минус бөлеміз 21-ден 17-ге. Бөлу амалын орындаған кезде бірінші бөлшекті біз қалпынша жазып қоямыз, екінші бөлшекті көбейту болдырып орнын алмастырып жазамыз. 21 мен 21 бізде қысқарады. 102 менен 17-ні мен 17-ге қысқартамын. 17-ні 17-ге қысқартсам 1, 102-ні 17-ге қысқартсам 6. Ал енді алдымен мен таңбасын анықтап алайын. Мынау минус таңба, мынау плюс таңба. Теріс сан мен оң санды көбейткен кезде нәтижесі теріс сан болады. Ал енді сандарын көбейтіп жазайық. Бөлшектің алымында 6 бар, бөлімінде 1 бар. Яғни 6-ны 1-ге бөлетін болсам минус 6. Ой, қайда кетіп қалды? Минус 6 тең. Мына жерге астына жаза салайын, семей қалғандықтан минус 6 болды. Енді біз бөлу амалын орындадық. Бөлу амалын орындаған кезде бізде минус 6 шықты. Енді осыған қосып береміз 5.1-ді. Бұл дегеніміз 5.1-ден 6-ны азайт деген сөз. 5.1-ден 6-ны азайтатын болса минус 0.9 болады.
Екінші есебімізді шығардық, енді біз үшінші есебімізді шығарамыз. Үшінші есебімізде біріншіде біз мына жердегі бөлу амалын орындап алайық. 0.75 дегеніміз 4-тен 3 болады. Бөлу амалын орындаған кезде бөлеміз, жарайды, былай жаза берейікші, минус 20-да 3. Бөлу амалын орындаған кезде біз бірінші бөлшегімізді қалпынша жазамыз. Екінші бөлшекті көбейту болдырып, орындарын алмастырамыз, иә? Алмамен бөлімінің орнын ауыстырамыз. Ал енді алдымен мен таңбасын анықтап алайын. Мына оң сан, мынау теріс сан. Оң сан мен теріс санды көбейтсек, нәтижесі теріс сан болады. 3-ті 3-ке қысқартам. 20-ні 4-ті 4-ке қысқартам. 4-ті 4-ке қысқартам 1, 20-ні 4-ке қысқартам 5. Бөлшектің алымында 5 бар, бөлімінде 1 бар. Яғни 5-ті 1-ге бөлетін болсам 5. Келесіде мына бөлу амалын орындайық. 8.4 деген ондық бөлшекті мен жай бөлшекке айналдыратын болсам, 84 бөлу 10 болады. Бөлінген минус 3-тен 2 болады. Бөлу амалын орындаған кезде бірінші бөлшекті қалпынша жазамыз, 10-нан 84 деп. Екінші бөлшекті көбейту болдырып, орнын алмастырамыз. 2-ден 3 болады. Ал алдымен мен таңбасын анықтайын. Мына оң сан, мынау теріс сан. Оң сан мен теріс санды көбейткен кезде нәтижесі теріс сан болады. Енді қысқаратын сандар болса қысқартамыз. 2-менен 84-ті мен 2-ге қысқартам. 2-ні 2-ге қысқартсам 1, 84-ті 2-ге қысқартсам 42. 42 мен 10-ды мен 2-ге қысқартсам болады. 42-ні 2-ге қысқартсам 21, 10-ды 2-ге қысқартсам 5. Қалған сандарын мен көбейтіп жазамын. 21-ді 3-пен көбейтетін болсам 36, бөлінген 5-ті 1-мен көбейтсем 5 болды. Бізде мына бөлуді орындаған кезде минус 5 шыққан, е? Минус 5 азайтамыз. Ал мына бөлуді орындаған кезде бізден минус 5-ден 36 шықты. Минус 5, мына жердегі минус бенен минус плюс болады. 5-ден 36. Тең, ортақ бөлім берем, мына жерге 5-тен берем. Тең, минусын жазам, 5-ті 5-пен көбейтсем 25. Қосу 36, бөлінген 5. Бұл дегеніміз 36-дан 25-ті азайт деген сөз. Бөлімінде 5 бар. 36-дан 25-ті азайтатын болсам 11 бөлу 5. 11-ді 5-ке бөлетін болсам 2/5-тен 1. 2/5-тен 1 дегеніміз 2/10-2 болады. Осымен біздің 3-ші есебіміз де аяқталды. Ал енді жалғастырып, 4-ші есебімізді шығарайық. 4-ші есебіміз 3-ші есебімізбен ұқсайды екен. Алдымен біз бөлу амалын орындаймыз. 1-ші бөлу амалы 7.6-ны 76 бөлу 10 деп жазуға болады. Бөлінген минус 1/15-те 4-ті жай бөлшекке айналдырайын. 15-ті 1-мен көбейтіп 15, оған 4-ті қоссам 19. 15-те 19 болды. Бөлу амалын орындаған кезде бірінші бөлшекті қалпынша жазам, екінші бөлшекті көбейту болдырып орындарын алмастырам. 19-да 15 болады. 76-менен 19-ды 19-ға қысқартам. 19-ды 19-ға қысқартсам 1, 76-ны 19-ға қысқартсам 4. 10-менен 15-ті 5-ге қысқартам. 10-ды 5-ке қысқартсам 2, 15-ті 5-ке қысқартсам 3. Көбейтіп сандарын жазайық. Алдымен таңбасын анықтап алайын. Мынау оң сан, мынау теріс сан. Оң сан мен теріс санды көбейтсем, нәтижесі теріс сан болады. 4-ті 3-пен көбейтсем 12, бөлінген 2-ні 1-мен көбейтсем 2. Минус 12-ні 2-ге бөлетін болсам 6. Екінші бөлу амалын орындайық. Минус 9.75 дегеніміз 9-ды 75 бөлу 100 болады. Бөлінген 1/12-де 1 дегеніміз жай бөлшекке айналдыратын болсам 12-ден 12-ні 1-мен көбейтіп 12, оған 1-ді қоссам 13. Тең. Минус 100-ден 9-ды 75 бөлу амалын орындаған кезде бірінші бөлшекті қалпынша жазамыз, екінші бөлшекті орындарын алмастырамыз. 9-ды 75-пен 13-ті 13-ке қысқартам. 13-ті 13-ке қысқартсам 1, 9-ді 75-ті 13-ке қысқартсам 75. 75-пен 100-ді 25-ке қысқартам. 75-ті 25-ке қысқартсам 3, 100-ді 25-ке қысқартсам 4 болады.